Барлықтарыңа сәлем, достар! Бүгінгі видеода, достар, біз дейтін Дубайға кететін боламыз, достар. Онда сіздер ана тіркеліп, видеоға лайк басып отырыңыздар. Қазір біз Брукхейвен қаласынан кетіп, Дубайға баратын боламыз, достар. Қазір мен өзімнің заттарымды алып кетіп, Дубайға ұшатын боламын. Мінекей, достар, мына қараңыздар, мынау менің компьютерім. Осымен сіздерге видео түсіремін мен сіздерге. Ал мына жақта менің дейтін осындай киімдерім. Ал онда біз қазір, достар, өзіміздің чемоданымызды алып, астқа түсіп, мамаларымызға айтатын боламын. Мен әлі мамаларымға айтқан жоқпын, достар. Сондықтан қазір біз сумкамызды алып алайық. Мінекей, достар, мен өзімнің сумкама, чемодан деп айтайын, чемоданымызды алып алдық. Қазір, достар, біз кетіп, Дубайға кететін боламыз. У! Мама, папа, мен дейтін кетіп бара жатырмын Дубай қаласына. Енді сіздерден рұқсат сұрап кетейін дедім. Дубайға кете берсем болады ма? Иә, балам, бара бер. Біз саған рұқсат береміз. Жолың болсын, балам. Тағы билеттер жоқ па? Бізде қасынан қосылып кетейік. А, жоқ, мама, папа, тек бір билет, ақшам жетпей қалды. Жақсы, мама, папа, сау болыңыздар. Мен онда Дубайға жол жүрейін, иә? Жарайды, сау болыңыздар. Енді бір аптадан кейін ба, мен келетін шығармын. Бір 5 или 7 күннен кейін келемін, иә. Иә, болды, сау болыңыздар. Так, жарайды, сау болыңыздар. Так, есік, ей, есік жабайын деп жатырмын. Жарайды, онда сау болыңыздар. Онда, достар, мен өзімнің аэропортыма кеттім, достар. Қазір біз самолетқа отырып, жол жүретін боламыз, достар. Жарайды, сау болыңыздар, мама, папа. Жарайды, онда, достар, біз кетіп бара жатырмыз Дубай қаласына. Так, машинамызды біз дейтін, достар, мына жаққа қойып кетейік. Менде Бугатти көлігі бар, достар, көріп тұрсыздар ма? Мен өте баймын ғой, достар. Так, онда кеттік, достар. Так, мына жақпен жүреміз. Так, достар, мінекей, мен аэропортта тұрмын. Ал, достар, менің үйім тұр, қараңыздар. Так, онда, достар, біз дейтін кеттік. Ал мынау кімдер? Мынау кімдер, достар, өзі? Так, онда кеттік, достар. Біз дейтін аэропортқа келдік. Енді қазір біз самолетқа отырып кететін боламыз, достар. Е, анау кім, достар? Бірдемені аңдып жүр ма? Не болып кетті өзі? Кішкентай балдай жүр қасымда дейтін. Ё-моё, кеттік онда. Т т т т т т т т т. Мына жаққа, так, сумкамызды тастап қояйық. Болды. Так, мына жаққа отырайық. А, жоқ, жоқ, достар, ана жаққа барып, бір тамақ заказ беріп, солай отырмасақ та болмайтын сияқты да. А, онда, достар, давайте қазір біз Дубайға жеткенде көрісеміз. Ей, йоу, барлықтарыңа сәлем, достар! Мен дейтін уже Дубай қаласындамын. Қараңыздар, мінекей, мен Дубайға келдім. Киім ауыстырып алған болатын, жаңадан киімдер сатып алдым. Мінекей, менің өзімнің Дубай қаласы. Ана жерде бізде Бурж Халифа ма еді, сол бар. Онда, достар, біз дейтін самолетқа отырайық. Ей, мынаны қалай отырады, достар? Новый қалаға үйренісіп жатырмын. Міне, осылай отырады екен, достар. Болды, достар, онда біз дейтін кеттік, жол жүрейік. Так, достар, мен қайда барамын? А, давай, достар, ең бірінші біз Бурж Халифа қаласына барайық. Ал кеттік, давай, давай, давай. Он, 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 достар, давайте, давайте, достар. Бурж Халифа дейтін кәдімгідей әдемі бар ғой, мен үшін қатты ұнайды. Тә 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 тә. Кеттік. А, мінекей, достар, біз Бурж Халифаға келдік. Қазір біз машинемізден түсіп баратын боламыз, достар. Онда, достар, кеттік біз дейтін. Ай, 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 достар, мә, ішін қараңыздаршы. Мен бірінші рет келіп тұрмын Бурж Халифаға. Мәссаған, керемет! Мына жерде отыруға болады, достар, иә, осылай отырады, адамдарды күтеді. Так, енді бізде мына жақта не бар екен, достар? Мына жақта қалай ашады, достар, өзі? А, мына қараңыздар, мына жақта осындай жер бар екен. Мына жақта бізде не, лестница ма еді, аты қалай еді? Мә, достар, ұмытып қалғансың ғой. Так, мінекей, бізде мынау манағы далаға шығатын жер, достар. Ал, так, ал бізде мына жақта осы манағы жер, мынау тоже. Так, анау манағы ма, қай жер? Мә, достар, адасып кеткен ана ішінде жүріп дейтін. Так, а, мінекей, достар, мына жақта уже бізде басқа жер. Мына жақта бізде лифт, достар. Мына жаққа, о, міне, міне, достар, қалай кіретінін үйрендім мен дейтін. Мәссаған, қараңыздар. Спа дейтін не зат, достар, ол? Барып көрейік. Мынау типа бассейн ғой. Ойбай, жанып тұрған сулар, достар. Ойбай, ып ыссы ғой, ей. Сулары ыссы екен, достар. Онда кеттік, достар, біз дейтін келесі этажға түсейік, ресторанға түсейік, достар. Так, түсеміз бізде, достар. Бізде аяқ осындай екен, достар. Так, мына жақта ресторан, осыған барамыз. Мінекей, достар, біз ресторанға келдік, Бурж Халифадағы. Так, мәссаған, қараңыздар, достар, бізде Дубай қаласын қараңыздар, көріп тұрсыздар ма, достар? Керемет, иә. Бурж Халифаның үстінде тұрмыз ғой, достар, біз дейтін. Ең соңғысынан санағанда, біз екіншісінде тұрмыз ғой, екінші этажда. Так, мына жақта да не бар екен, достар? Мына жақта бізде сол ресторан, анау мынау анау шынау пынау деп қоясың. Ана жерде, достар, отырасың рахаттанып. Так, бізде ана жақтарда қараймыз. Так, мына жақта тағы не бар екен, достар? Мә, ішінен де осында мыналардың. Так, онда біз, достар, астыға түсейік, иә. Хоппа, лобби. Так, онда кеттік, достар, біз дейтін. Нанай, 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 әлдей бала, ай бала деп кетсең, иә, достар. Так, достар, мен Мерседесімді қараңызшы, мәссаған, соска ғой, иә, достар, мойындаңыздаршы, соска, иә. Мәссаған, қараңыздаршы, әдемі ғой. Прокатқа алып алдым, жалдадым бір күнге. Ертең тағы жалдап алатын шығармын, достар, себебі біз дейтін бір аптаға жақын боламыз. Дала дейтін өте өте керемет, иә, достар. Дубай қаласының атмос атпас атас атмосферасы, иә, достар, атмосферасы прикол ғой, достар, айта аламын мен, тілім келеді, атмосфера. Онда, достар, біз дейтін кеттік, пляж жаққа барып, осы видеоны аяқтайық, достар. Келесі бөлімде, достар, мен Дубайдың тағы да басқа жерлерін көрсететін боламыз сіздерге. Онда біз дейтін кеттік. Так, мына жаққа ма, бір осы жерлерге, бір осы жерлерге тоқтайық, достар. Міне, достар, осы жерге тоқтаймыз біз. Так, осы міне, примерно осы жерлерге тоқтайық. Осы жерге тоқтаймыз. Онда, достар, сіздермен болған мен, Иброкс. Достар, арнаға тіркеліп, видеоға лайк басып кетіңіздер. Тез тез 20 000 көрерменге жеткізіп тастайық, достар. Жақсы, сау болыңыздар.